Вы сейчас в каком статусе? Вот вы себя... Қазіргі статусыңыз қандай? Сайлауда жеңген президентсіз бе, әлде басқа ма? Или как? Выборы определенно. Сайлауда басымда ұсалғаным анық, және өзімді халық таңдаған президент деп санаймын. Народно избранным президентом. Бірақ қуғындасыз. Тарихта бұл қалай аталушы еді? Тарихта солай аталады. Скажите, сегодняшняя встреча... Бүгінгі Путин мен Лукашенконың кездесуіне не күтесіз? Неден қауіптенесіз? Да не знаем, чего мы ждем на самом деле. В закрытом режиме проходит, как обычно, от людей все скрывают. Но сегодня... Не күтетінімізді білмеймін. Жабық өтіп жатыр. Әдеттегідей адамдардан бәрін жасырады. Бұл кездесудегі келісімнің бәрі келешекте заңды президент тұсында қайта қаралатынын айтып, бүгін мәлімдеме тараттым. Өйткені қазір халық Лукашенконы мойындамайды. Жақында оның еш құқығы қалмайды. И скоро ее не будет, и правовой легитимности не будет. Олар қандай құжатқа қол қоюы мүмкін? Ой, кто бы его знал, а что они могут... Кім білсін, не болса да. А с вами не пытались выйти на связь? Сізбен Путин әкімшілігінен, немесе оның айналасындағы адамдар, қандай да бір саясаткерлер, келіссөз жүргізу жөнінде байланысуға тырыспады ма? Нет, вы знаете, мы всегда заявляли о том, что мы открыты к диалогу. Жоқ, біз ішкі немесе Еуропа елдері Ресей, Украинамен де диалог өткізуге ашық екенімізді үнемі айтып келеміз. Сөйлесуге дайын екенімізді мәлімдеп жүрміз. Бірақ Ресей Федерациясы тарапынан ешкім бізге хабарласпады. Еуропа тарапы түсінікті. Ал Украина жағынан байланыс орнатуға тырысқандар болды ма? Да, нам... Иә, Украинаның бір өкілімен кездесу жөнінде келісім бар еді, бірақ ол болмай қалды. Содан бері басқа ешкім жоқ. Украина, но она сорвалась, и с тех пор, да, пока не было больше. Кім еді ол? Не скажете. Интересно, но... Да, она может еще будет, поэтому... Айта алмаймын, мүмкін тағы болып қалар, бәрі өз уақытында. Ол лауазымды адам ба? Иә. Президент әкімшілігінен бе? Иә. Хорошо, ну тогда ждем подробности уже, если встреча состоится. Жақсы, кездесу болып жатса, толығырақ ақпарат күтеміз. Жақында Беларусьте 800-дей, ішкі істер министрлігінің айтуынша 774 адам ұсталды. Шамасы күш көрсетудің жаңа толқыны басталған сияқты. Бұны немен байланыстырар едіңіз? Я думаю, что, возможно, перед своей поездкой в Российскую Федерацию... Бәлкім Лукашенко Ресей Федерациясына Путинмен кездесуге барар алдында бәрін бақылауда ұстап отырғанын көрсеткісі келген шығар. Арнай жасақтың бұлай көп жүруі халықты жексен бүгіні митингке шығармай қорқытуға арналған болар. Бірақ бұл енді іске аспайды. Адамдарда жаңа, узурпаторсыз Беларусьте өмір сүруге деген құлшыныс бар. Олар енді тоқтамайды. ОМОН өзін қаншалықты қатал ұстап, көп адамды қамаған сайын халық та қасарыса түседі. Нас, людей уже не остановить. И то, что чем больше, чем брутальнее себя ведет ОМОН, чем больше людей сажают, тем жестче к этому относятся люди. Но сам-то люди... он не раз говорил, что не пойдет. Ол әсіресе координация кеңесімен, сіздермен диалог өткізбейтінін бірнеше рет қайталады. Ну, Раша не говорил, что... Он Раша говорит, что... Ол билікті бермейтінін айтқан, бірақ қазір артық отырып қалдым, бірдеңе істеу керек дейтін месседж тарата бастады. Беларусьтер шегінбейтінін, сонша жылғы жағдайға қайта оралғысы келмейтінін біліп отыр. Беларусы устали, и они, ну, они просто не смогут вернуться к тому состоянию, в котором жили на протяжении этих всех лет. Ну, по сути, вот единственный орган, который оставался или был в стране, вот представлял хоть как... Елдегі наразылық білдірушілердің, оппозицияның өкілі жалғыз осы координация кеңесі болған еді. Кеңесті басқарған жеті адамның арасынан тек Алексеевич қана батыс дипломаттарының күзетуі арқасында қамалмады. Енді қандай жол бар? Под угрозой, под присмотром, скажем так, западных дипломатов. Какой путь дальше?
То, что обезглавили координационный совет такими гнусными способами, не значит, что... Координация кеңесін осылай пасық әрекет арқылы басқарусыз қалдыру кеңестің жұмысын тоқтатты деген сөз емес. Қазір кеңес ішінде кейбір ауыс-түйіс болып жатыр, және олар диалог өткізу жұмысымен айналысады. Кеңейтілген құрамда 12 мың адам бар, әрі кеңес құрамына кіргісі келіп, өтініш беріп жатқандар әлі көп. Бұл халықтың еркі, және ол жұмыс істей береді. Составе и заявки продолжают приходить на вход в координационный совет. Это воля народа, и он будет продолжать работать. Как вы сейчас себя ощущаете? Қазір қалайсыз? Қауіпсіз жердесіз бе? Күзетпен жүресіз бе? Балаларыңызға қауіп жоқ па? Я считаю, что я в безопасности. У меня, конечно, у нас есть охрана, но она... Қауіпсіз жердемін деп ойлаймын, әрине күзетіміз бар, бірақ аса үлкен емес. Литва қауіпсіз ел. Біреу мені мына жақта аңдиды деп ойламаймын, сондықтан еркін жүріп тұрам. Сіз елден кетуге мәжбүр болдыңыз. Сізге не деді? Не болған айтуға дайынсыз ба? Әзір дайын емеспін. Есть ли связь у вас с мужем, знаете ли? Күйеуіңізден хат-хабар аласыз ба? Оның жағдайы қандай екенін білесіз бе? Да, у нас связь осталась, источник связи такой же, это наши адвокаты. Я адвокаттар арқылы хабарласамыз, олар оның қандай жағдайда екенін айтып отырады. Ол енді ұсақ түйек мәселелер. Ал тергеу қалай жүріп жатқанын өкіншіке қарай білмеймін. Ешқандай ақпарат жоқ. Сенет, өзге саяси тұтқындар туралы сұрайды. Шамам келген ақпаратты берем. Беларусьтер жөнінде олардың көңіл күйі елде не болып жатқанын сұрайды. Әрине оған бәрі қызық. Оның қазір бізбен бірге емесі өкінішті деп ойлаймын. Оның көмегі көп дейереді. И я думаю, очень жаль, что он сейчас не с нами. Он бы нам очень сильно помог. И за что? Ол жақта қандай ақша өмір сүріп жатырсыздар? Бұрын жинаған қаражатқа ма? Беларусь диаспорасының қорынан аздаған көмек аламыз. Түсінесіз бе, бізге көп ештеңе қажет емес. Байлыққа үйренбегенбіз. Қарапайым ғана тұрып жатырмыз. Сол да жетеді. Живем скромно, нам хватает. Хочу с вами поговорить о вашей вот работе с европейскими... Европа елдерінің Беларуське көрсетіп жатқан көмегі жеткілікті деп ойлайсыз ба? Европейские страны оказывают Беларусь. Вы знаете, я думаю, что каждая страна делает на данном этапе все, что от нее зависит, не больше, не меньше, потому что қазір әрбір ел аз болсын, көп болсын қолынан келгенін істеп жатыр. Елдің ішкі саясатына араласты демеу үшін артық кетпейді, өте сақ. Әрине, кейбір ел батыл мәлімдеме жасап үлгерді. Көп мемлекет сайлау қорытындысын мойындамады, мұның өз үлкен қадам. Кейбір ел санкция сала бастады. Кейбірі мынадай бассыздыққа қатысы бар делінген қылмыстық бұйрық берген және оны орындаған адамдарға жеке санкция салуды талқылап жатыр. Принимать какие-то решения для себя. Давить мы не можем. Америка Құрама Штаттарының позициясын қалай бағалар едіңіз? Ну, они тоже не признали выборы состоявшимися, не состоявшимися, они не признали официальные результаты выборов. Олар да сайлаудың ресми қорытындысын мойындамады. Олар да саяси дағдарыстың шығуының жолы жаңа әділ сайлау өткізу дегенмен келіседі. Олар бұл мәселеде біздің жақта деп болжаймыз. Беларусь мәселесі ол жақта талқыланып жатқанын білем. Жақын арада олар бір үлкен мәлімдеме жасайтын шығар. Возможно, в ближайшем будущем будут какие-то достаточно громкие заявления с их стороны. Роль России, какой вы видите? Бұл текетіресте Ресейдің рөлі қандай? Вот нынешнюю сейчас. Нам, во-первых, очень жаль, что
Біріншіден Ресей билігі халық жағын емес диктаторды таңдағаны өкінішті. Бірақ қажет кезде Лукашенконы қолдауға дайын екеніне қарамастан, бұл аса алаңдата қоймайды. Өйткені бізде бейбіт қарсылық және біздегі ахуал ішкі мәселе. Оған сырттан араласудың қажеті жоқ. Қазір Путин бақылаушы позициясын ұстанып отыр деп ойлаймын. Олар біздің дос ел екенімізді баяғыдан бері орнатылған қатынасты ешкім үзгісі келмейтінін түсінеді. Сондықтан әділ сайлауда жаңа сайланатын болашақ заңды президент Ресей Федерациясымен қатынасты жалғастыра беретіні түсінікті. Беларусь үшін Ресейдің рөлі үлкен екенін ұғамыз және диалог арқылы бәрін келісуге болады. Қайталап айтам, ресейліктерді беларусьтерге қарсы қоюдың қажеті жоқ, өйткені оларда пропаганда ақырындап күшейіп келеді. Біз дос еліміз, дос халықпыз және болашақта да солай қалсақ дейміз. Но мы дружественные страны, мы дружественные народы и хотели бы таковыми остаться в будущем. Последний вопрос вам, скажите, когда беларуське қашан ораласыз? Ой, я очень хочу домой. Үйге қайтқым келеді. Қандай да бір диалог басталса, келіссөзді ұйымдастыруда алға жылжу байқалса, шаруа тыныш орнынан қозғалғанын сезсем, адамдарға жақынырақ болу үшін үйге қайтамын деп ойлаймын. Смогу поехать домой, чтобы быть ближе к людям. Спасибо вам огромное.